Сәлем, менің каналыма қош келдіңіз. Бүгін мен Зета дүкенінде болдым. Үйге керекті заттар қараймын деп шештім. Зетада өте әдемі ыдыстар көп екен. Шыныдан жасалғаны керек пе, әлде пластиктен жасалғаны керек пе? Неше түрі бар, көздің жауын алады. Бағалары да қолжетімді. Әртүрлі ағаштан жасалған. Осындай неше түрлі үйге қажетті, ас үйге қажетті заттар өте көп екен. Мынандай приправа салғыштар өте арзан тұрады. Небәрі бағасы 1470 теңге, төртеуі. Ішіне барлығын салып қойсаңыздар болады. Әрі көлемі де үлкен екен. Осындай ыдыстардың неше түрі бар. Ал мынандай сервировка жасап қойған стильдері де өте әдемі. Үйге неше түрлі идеялар алуға болады. Ал бұл менің бүгін алған заттарым. Біраздан ойлап жүрген, алдын видеомда көрсеткендей осындай ыдыстардың 2-3-еуін алғам. Ақ түрінен бітіп қалған соң тағы болып жатса алармын деп қарап жүрген. Біраздан жоқ еді, бүгін бар екен. Осы 3-еуін алдым. Сосын мынандай ватный диск салатын ыдыс алдым. Сосын приправа салуға әйнек мынандай шыны ыдыс алдым. Макияжға арналған мынандай ватный дискларды осы құтыға салып қойсаңыз болады екен. Өте ыңғайлы, маған ұнады. Келесі алғаным бұл осындай контейнерлер. Мен 4,5 литрлігін алдым. Біздің отбасыға осы жетіп қалады. Алдында 3-і ақ түстісін алғам, осы жолы тағы да 3-еуін алдым. Сонымен өз құтыларының қатарын толықтырдым. Ал мына әйнек құтыға осы приправымды салып қоямын деп шештім. Ең көп қолданылатын приправа болғандықтан көп аламын. Әрі мына өзінің пакетінде тұрған ыңғайсыз. Ал мына құты ыдысқа салып қойсам, маған ыңғайлы болады. Осылайша қақпағын жауып қоямыз. Әрі құрғақ күйінде сақталады. Бұл шкаф менде рожки, вермишель, күріш, тағы басқа заттар тұратын шкаф. Бұрын қолда бар ыдыстарға сақтайтынмын, ал бүгін құтыларымның қатарын толтырғаннан кейін барлығын ауыстырамын. Барлығын құтыларға салып шықтым. Енді мына қатарлар лас болып қалған екен, сол жерлерді тазалаймын. Содан кейін құтыларымды орын-орнына қойып жинап шығамын. Шкафтарды тазалап, құтыларды орын-орнына қойып шықтым. Нәтижесі көңілімнен шықты. Барлығы жып жинақы тап-таза болды. Менде дәмдеуіш салатын қатары осы жерде. Дәмдеуіш салғышымды осылайынша қойып қоямын. Және мына дискі салатын құтымды да айнамның алдына қоямын. Өзіме ұнады. Видео ұнаса, маған лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Рахмет.